Bugün dolar arzandap, tenge nığaya түсті. Қазақстан қор биржасында қордың сессиясында 1 доллардың орташа бағамы 458 теңге 20 тиынды құрады. Ал Алматы мен Нұр-Сұлтандағы ақша айырбастау пункттерінде ақш валютасы 455 теңгеден сатып алынып, 460 теңгеден сатылып жатыр. 13 теңгеге арзандаған доллар бағамы әлде түсет дейді сарапшылар. Бірақ сонда да бұл уақытша құбылыс көрінеді. Экономика дамымай, теңге тұрақталмай, тағдыры осылай тербеліп тұрады. Сарапшы Меруерт Махмотова ұлттық валютаны үкімет интервенция арқылы салықтық түсімдер үшін нығайтып отыр дейді. Сондықтан ақш валютасының шарықтай түсетін кезі алда деп топшылайды. Ал саудамыздың 40% импорты Ресейден екенін ескерсек, көрші мемлекеттің жалпы ішкі өнімі биыл 20%-ға төмендеуі мүмкін. Яғни алыс-берістің өзі әлі сан мәрте өзгеруі ықтимал. Қазір Ресей рублін сол бұрынғы көлемге 6%-ға апарып отыр. Бірақ, мөлшер 6 дейін, бірақ менің ойымша, қазір Ресей рублі арзан болғаны бізге пайдалы болатын еді. Мөлшері 2 мен 3-тің арасы. Теңгенің нығаюына мұнайдың бір баррелі 110-120 долларға қымбаттағаны, ұлттық банктің қайта қаржыландыру мөлшерлемесін 13,5%-ға көтеру әсер етті. Одан бөлек президенттің мемлекеттік кәсіпорындарға валюталық түсімдерін Қазақстан қор биржасы арқылы мәжбүрлі түрде сатқызғаны ықпал етті, дейді сарапшы Сапарбай Жұбаев. Енді Ресей экспорттың есеп айырымын тек рубльмен ғана қабылдайтын болса, көрші елдің валютасын біз арқылы іздейтін шет мемлекеттердің қатары көбейеді. Ал бұл теңгеге оң әсер етпек. Доллар салатын болса, бізде төртінші көз пайда болады долларлардың. Себебі бізде рубліміз көп, себебі біз Ресеймен арадағы қарым-қатынасты рубльмен жүргіземіз. Сондықтан рубліміз көп та, біз рубльді басқа мемлекеттерге де, егер де сұраса, біз беруіміз мүмкін. Онда бізде доллар түседі. Доллар көбейгеннен кейін біздің теңгемізді өзінің қуаттануына болады. Экономист доллардың теңгеге шаққандағы бағамы жарты жыл бойы 450-дің шамасында болады деп болжап отыр. Біріккен ұлттар ұйымының есебінше Ресей мен Украина арасында қақтығыс салдарынан дүние жүзінде валюта бағамының құбылуынан асауқаттың инфляциясы 30%-ды құрайды. Ал Қазақстанда ішіп жемнің 80%-ы өзімізде өндірілетіндіктен 15%-ға қымбаттайды деп отыр. Әйгерім Ердәулет, Влад Шишко, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.